Сонымен қатар мынау көбінесе осы фидия садақасы деген бар. Бұның да қазір кезде бүгінгі таңда сұраушылар көбейіп кетті. Сол бұны көбінесе біз аса бір айтып жатпайтынбыз. Қазір кезде сұраушылар көп. Себебі денсаулық жағдайына байланысты, сонымен қарттық жағдайына байланысты. Мінекей осындай себептерменен, яғни шариғатта қабылданған себеппенен ораза тұтылмаған жандар фидия садақасын беруіне болады. Ол фидия садақасы мынау оразы бекіткен адамның таңғы сәресі мен кешкі ауза шарының тағамының қанша шығыны соны есептейді. Мәселен, таңғы уақытта сіз қанша көлемді тамақ, қанша ақшаға тамақтанасыз? Кешке ауыз ашқанда қанша ақша көлемінде сіз тамаққа қаржы жаратасыз? Соны есептейді мәселен. Соны бізде көбінесе сол таңғы уақытта мәселен 250 теңге деп есептелсе, кешкі уақытта 250 теңге деп есептеп, кейбір ғалымдарымыз осы көлемде, осы біздің жергілікті ғалымдарымыз фидия садақасының да бағасын белгілеп жатқан жағдайы бар. Жалпы біз ескерткіміз келеді, бір адамның таңғы және кешкі тағамына жетерлі қаржыменен әр күнге фидия садақасын беруге болады жақсылар.